құрметті оқушылар ал енді келесі кезекте бесінші сабақтың а тобына қатысты бірнеше есептерді мысал ретінде қарастыратын боламыз олай болса жүз төртінші жаттығудан бастайық бұл жерде есептің берілгені мынандай пойыз тұрақты жылдамдықпен бір қалыпты жүріп екі сағатта 144 қырық километр жол жүрді пойыз осы жылдамдықпен 5 сағатта неше километр жол жүреді және 504 жүз төрт километр қашықтықты неше сағатта жүретінін табуымыз бұл үшін әрине тура пропорционал тәуелділіктің қасиеттерін пайдаланамыз ең алдымен біз есептің берілгенін қысқаша жазып алайық мысал үшін біз мына жаққа уақытты жазайық уақытты жазып алайық яғни бізде уақыт мысалы екі сағат берілген екі сағат және 5 сағатта неше жүрген табуымыз керек демек бес сағат берілген жазайық қазір біз бірінші сұраққа жауап жазып жатырмыз екі сағатта жүз қырық төрт километр жол жүреді мына жаққа қашықтықты жазайық мінекей қашықтықты жазатын болсақ екі сағатқа жүз қырық төрт километр жол сәйкес келеді ал бес сағатқа біз білмейміз яғни X километр осыны табуымыз қажет енді тура пропорционал тәуелділіктің қасиетін сіздер жақсы білесіздер екі шаманың бір біріне қатынасын екінші шамалардың бір біріне қатынасы ретінде жазуға болады яғни мұндағы екі сағат және бес сағат дегенді мысалы x1 және x2 деп алатын болсақ, бұлардың қатынастары y1, y2-нің қатынасына тең болатын. Мұндағы x1 деп отырған x сағат, ал x2 5 сағатқа сәйкес келеді. y1-іміз 144 км, ал y2-іміз x қа сәйкес келіп Демек, тура осылай қатынас ретінде жазатын болсақ, тура пропорционалды тәуелділіктің қасиетін пайдаланып, демек, біз бұл жерде 2-нің беске қатынасы яғни мына жерде сағаттарды бір біріне қатынас ретінде жазып алдық тең болады жүз қырық төрттің қа қатынасына ары қарай қатынастың қасиетін пайдаланамыз яғни шеткі мүшелердің көбейтіндісін ортаңғы мүшелердің көбейтіндісіне тең деп жазып алайық бұл жерде x деп отырғанымыз тең болады жүз қырық төрт көбейтілген бес бөлінген екі жүз қырық төрт пен екіні қысқартып жіберуге болады сол кезде мына жерде жетпіс екі қалады ал енді жетпіс екіні беске көбейтетін болсақ онда үш жүз алпыс болады демек бұл жерде ик деп -те отырғанымыз тең болады үш жүз алпысқа яғни бес сағатта пойыз үш жүз алпыс километр жол жүреді ал енді келесі бес жүз төрт километр қашықтықты неше сағатта жүреді деген сұраққа өздеріңіз жауап жазасыздар жау жау әрине бұл жерде икстің орнына бес жүз төртті ал Бұл жерде 5 сағаттың орнына біз x сағат деп белгіледік боламыз. Екен ол неше сағатта жүретінін белгісіз. Солай тура пропорционалдық негіз қасиетін пайдаланып, тура осы жолмен шығарамыз. Тек қана x-тің орнына 504 қоямыз, ал 5-тің орнына келесінше x ті жазамыз. Екінің x сағатасы тең болады 144-тің 504-ке қатасы деп жазып ары қарай Біз келесі есепті қарастырайық. Бұл жерде 105-ші жаттығу. есетін берілгенін аңдай шиеден қайнатылған тосаптың екі бөлігі шие үш бөлігі құмшекер болу қажет шиеден тосап қайнату үшін 8 килограмм шиеге неше килограмм құмшекер қосу қажет екенін табамыз және 9 килограмм құмшекерге неше килограмм шие қосу керек екенін табамыз қажет олай болса ең алдымен екі бөлік және үш бөлікті біз жазып алайық мысалы мына жаққа біз шиені жазайық шие мысалы екі бөлікті бай бөлік деп жазайық ал мына жақта сегіз килограмм жазып қояық астына ал келесі жаққа құмшекер жазайық келесі бағанға біз құмшекерді жазамыз құмшекер үш бөлікке сәйкес келеді және неше килограмм екені белгісіз біз бірінші есепті қарастырып жатырмыз бірінші сұраққа жауап беріп жатырмыз яғни икс килограмм деп жазып қоямыз енді бұлардың қатынасын тағы да жазамыз тура пропорционалд тәуелділіктің формуласы естеріңізге түсіріңіздер жаңа ғана айттық демек бұл жерде екі бөліктің 8 кг қатынасы тең болады үш бөліктің x кг қатынасына бір біріне көбейтетін болсақ яғни ол шеткі мүшелердің көбейтіндісі ортаңғы мүшелердің көбейтіндісі деп жазатын болсақ бұл жерде x деп отырғанымыз тең болады сегіз көбейтілген үш бөлінген екі жиырма төртті екіге ет бөлетін болсақ онда он екі шығады яғни сегіз килограмм шиеге он екі килограмм құмшекер қосу қажет екен сол кезде олардың екі бөлігі ше және үш бөлігі құмшекер болады ол үшін біз тағы да қысқаша жазып алдық белгісіз құмшекерді кс килограмм деп алып пропорцияның негізгі қасиетін пайдаландық және тура пропорционал тәуелділіктің формуласын қолдандық ал енді бұл жерде екінші сұраққа жауап беру үшін икстің орнына тоғыз килограмм деп жазасыздар ал сегіз килограммның орнына керісінше икс деп жазасыздар солайша екінші есепті де тура осы тәсілмен соңына дейін шығарыңыздар ал енді біз а тобына байланысты соңғы есепті қарастырайық бұл жерде 109 тоғызыншы жаттығу есептің берілгені мынандай пропорцияның белгісіз мүшесін табуымыз қажет әрине пропорцияның негізгі қасиетін пайдаланайық өйткені ең оңай тәсіл сол болып табылады бұл жерде шеткі мүшелердің көбейтіндісін жазып алайық шеткі мүшелері икс және отыз тең болады ортаңғы мүшелердің көбейтіндісіне яғни 20 көбетірген 6 бүтін Бұл жерде жермаң 6 бүтін оңнан 2 болсақ, 10, болады, ал екісті табу үшін, 31-ді тенгітін екін шағына бөлі құп жөреміз. Сонда 124-ті 31-ге бөлетін болсақ, үздегі екістің бұлады 4-ке. Сонда есетін берілгендегі пропорцияның белгісіз белгісізмішесінің саныманы, төртке тең екен ол үшін әрине пропорцияның негізгі қасиетін пайдаландық мінекей осымен а тобына қарастырған мысалдарымыз аяқталды ал енді қалған есептерді осы мысалдарды негізге ала отырып шығаруға болады